Арма телекөрермен эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Тоқтар ғалым бүгінгі хабарымыздың басты тақырыптары жайында. Петропавлда солтүстік Қазақстан облысы әкімі Құмар Ақсақаловтың төрағалығымен Нұр Отан партиясы солтүстік Қазақстан облысы филиалының 29-шы есеп беру сайлау конференциясы өтті. Петропавлда 83 жастағы тыл ардагері екі бөлмелі пәтерінен айырылды. Жыл соңына дейін Петропавлда 420 гараж бұзылып, басқа орынға көшірілмек. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев бірқатар мемлекет басшыларымен телефон арқылы тілдесіп, бір-бірін қасиетті Ораза айт мерекесімен құттықтады. Қырғызстан президенті Садыр Жапаров пен Орталық Азиядағы бейбітшілік пен тұрақтылықты қамтамасыз ету ісіндегі байланысты нығайту түсуге уағдаласты. Өз кезегінде көрші мемлекеттің көшбасшысы Қасым-Жомарт Тоқаевқа гуманитарлық көмек көрсеткені үшін алғыс білдірді. Ал Эмомали Рахмон мен Тәжікстанға баратын алдағы жұмыс сапарының жоспарын талқылады. Президенттердің пікірінше, Душанбеде өтетін келіссөздер қазақ-тәжік ынтымақтастығын арттыра түспек. Президент түркмен басшысы Гурбангулу Бердімұхамедов пен қазақ-түркмен көп жоспарлы серіктестігін талқылады. Қасым-Жомарт Тоқаевтың Ашхабадқа жоспарланған іссапары екі ел арасындағы келіссөздерге оң әсерін тигізбек. Ал Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев пен сауда-экономикалық, инвестициялық және мәдени-гуманитарлық байланыстарды дамыту бойынша пікір алмасты. Орталық Азиядағы ахуал мен Ауғанстан проблемасы туралы талқылады. Сондай-ақ Шавкат Мирзиёев биыл Қазақстанға жұмыс сапармен келуге шақырды. Әзербайжан президенті Ильхам Алиев пен өзара сауда-саттықты ұлғайтуға экономика саласында бірлескен жобаларды іске асыруға уағдаласты. Қасым-Жомарт Тоқаев түркі кеңесіндегі Қазақстанның бастамаларына қолдау көрсеткені үшін әзербайжандық әріптесіне ризашылығын білдірді. Ауғанстан президенті Ашраф Ғани мен Ауған еліндегі ахуалды бейбіт жолмен реттеу керегін талқылады. Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстанның Ауғанстанда терроризмнен және заңсыз есірткі тасымалынан ада біртұтас бейбіт ел ретінде қалыптастыру үшін барынша көмектесуге дайын екенін жеткізді. Ашраф Ғани өз еліне гуманитарлық көмек көрсеткені үшін Қазақстанға ризашылығын білдірді. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев барша қазақстандықтарды Ораза айт мерекесімен құттықтады. Рухани тазару мен жаңаруға жол ашатын қасиетті мейрам күллі мұсылман қауым үшін айрықша маңызды. Рамазан айында жалғасқан бұл жарқын мереке қастерлі дініміздегі мейірім мен шапағат, жанашырлық пен қамқорлық сияқты асыл құндылықтарды дәріптейді. Баршамыз айттан хайтқа аман есен жете берейік. Сіздерге зор денсаулық, бақ береке тілеймін делінген президент құттықтауында. Сондай-ақ елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та мұсылман қауымын ұлық мерекемен құттықтады. Ораза айт бейбітшілік пен бірлікке үндейтін исламның сан ғасырлық қастерлі дәстүрлерінің символы. Мейірімділік, рухани тазару, ізгі істер жасау барлық ұлт пен дін өкілдеріне тән қасиет. Өзара сыйластық пен келісімге негізделген осы игі дәстүрлерді барынша нығайта беруге шақырамын, деді елбасы. Сенат Евразиялық экономикалық одақ шеңберінде Арменияның сауда әлеуетін арттыруға ықпал ететін заңды қабылдады. Халықаралық ұйымға қосылу аталған елге келер жылғы қаңтарға дейін кей тауарларға бірыңғай кедендік тарифтен неғұрлым төмен импорттық кедендік баждарды қолдану мүмкіндігі берілген. Дәлірек айтқанда 94 тауар бойынша төменгі баж салығы қолданылады. Бұл ет, жарма, көкөніс, асыл тастар мен өзге де түрлі жабдықтар. Құжат үшінші елдермен сауда саттықты жақсартуға ықпал етеді. Қазақстан мен Арменияның арасындағы сауда көрсеткіштері одақтың ішіндегі елдермен басқа елдермен салыстырғанда ең төмен деңгейінде, бірақ алайда Армения одаққа қосылғаннан бері біздің экспортымыз осы елге 10 есеге көтерілді. Сенат отырысында қабылданған тағы бір құжат Қырғыз елінің экономикалық қарым-қатынасына қатысты. Көрші ел қазір барлық тауарлар бойынша Евразиялық экономикалық одақтың бірыңғай кедендік тарифінің мөлшерлемелеріне көшті. Пандемия мен Қырғызстанның экономикалық жағдайына байланысты қазір Қазақстан мен алыс-беріс біршама төмендеген. Бірақ қабылданған құжат аясында экспорт пен импорттың әлеуетін арттыру көзделген.
Оңтүстік өңір тұрғындарын солтүстік аймаққа қоныстандыруға бағытталған Еңбек мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асырылуы сын көтермейді. Сенатор Әлімжан Құртаев үкіметке жолдаған депутаттық сауалында осылай деді. Мәселен, кейбір әкімдіктер көшіп келгендерді қалаған елді мекендеріне емес, өздері таңдаған ауылға жібереді. Қоныс аударушыларға еңбек ету үшін лайықты жағдай жоқ. Баспана сапасы да сын көтермейді. Сенатор қолдаудың бір тетігі ретінде несиесі бар көшіп қонушыларға 6 айдан 1 жылға дейін несиелік демалыс беруді ұсынды. Себебі қарызы барлар субсидиядан қағылып отыр. Бұған қоса түсіндірме жұмыстарын ширату қажет. Жіберуші және қабылдаушы өңірлерде қал орталықтарын ашу қажет. Оның жұмысын тиімдету үшін оған төмендегі ақпаратқа ие мамандар тарту керек. Бос жұмыс орын туралы, тұрғын үймен қамту барысы, жаңа тұрғын үйлер туралы ақпарат, шағын кәсіппен айналысатын нақты жоспарлар тізімі әзірлену керек. Петропавлда солтүстік Қазақстан облысы әкімі Құмар Ақсақаловтың төрағалығымен Нұр Отан партиясы солтүстік Қазақстан облысы филиалының 29-шы есеп беру сайлау конференциясы өтті. Жиында өңірлік партия ұйымының 2019-2020 жылдардағы жұмысы қорытындыланды. Жаңа басымдықтар айқындалып, алдағы уақытқа міндеттер қойылды. Әріптесім жалғастырады. Халық үніне құлақ асатын мемлекет. Нұр Отандықтар бұл тұжырымды басшылыққа ала отырып, 2 жыл бойы халыққа жақын болуға тырысты. Есепті кезеңде болған партия қызметінің басты оқиғалары 2019 жылғы президенттік сайлау. Партия төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев жариялаған партиялық қайта жүктеу бағдарламасы. Праймериз және барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары мен Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттарын сайлау жұмыс істеу тәртібі өзгерді. Жаңа жобалар пайда болды. Бүгінгі таңда партия құрамында 28738 адам бар, олардың 70% әйелдер қауымы. Негізгі партиялар старттарымыздың үлесіне келетін болсақ, 30 мен 40 жастағы адамдардың саны 26%, 51 мен 60 жас аралығындағылар 24% құрайды. Партия активі коронавирустық пандемия жағдайында өз жұмысын қысқа мерзімде жаңа форматқа өзгертті. Еліміз төтенше жағдай режимінде болған кезеңде мұқтаждарға, тұрмысы төмен көпбалалы отбасыларға, мүмкіндіктері шектеулі адамдарға, қарттарға, өмірлік қиын жағдайға тап болған адамдарға көмек қолын созды. В размере 50 000 теңге выплачены. Елбасының бастамасы бойынша біргеміз қоры құрылды. 50 000 теңге көлемінде ақша аударымдары халықтың аса мұқтаж 7 тобының өкілдеріне, 1-ші, 2-ші, 3-ші топтағы мүгедектерге, мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларға, жетімдерге, көп балалы және аз қамтылған отбасыларға, тыл еңбеккерлеріне, жалғыз тұратын қарт адамдарға төленді. Нәтижесінде біздің облыстың 23761 тұрғынына 1 188 000 000 теңгеден аса қаржы аударылды. Партия ұйымы үшін ең жауапты сәттер бірі праймериз өткізу және сайлау науқаны болды. Солтүстік Қазақстан облысынан праймеризге 632 адам қатысты. Үміткерлері арасында әйелдердің үлесі 40% болса, 25% 35 жасқа дейінгі жастар. 2021 жылдың 10 қаңтарында өткен сайлау нәтижесіне сәйкес бір үміткер Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты, 158 үміткер түрлі деңгейдегі мәслихат депутаты болып сайланды. Оның 20% жастар. Мы посещаем детские дома. Біз балалар үйіне барып, ондағы тәрбиеленушілердің көңілін көтеру үшін түрлі шара ұйымдастырамыз. Олармен әңгімелесеміз. Қыс мезгілінде жалғыз әлікті қариялардың ауласын тазартуға барамыз. Сондай-ақ жастарға бағытталған бағдарламалардың мән-мәнісін түсіндіреміз. Университет пен колледж жатақханаларына мониторинг жүргізіп отырамыз және өзге жұмыстармен айналысамыз. Біз жастардың мәселесіне қанықпыз. Олардың нені қалайтынын білеміз және оны билік өкілдеріне жеткізуге дайынбыз. Пандемия кезіндегі шектеу шараларына қарамастан партия мүшелері қоғамдық қабылдауларының жұмысын тоқтатқан емес. Есептік кезеңде тұрғын үй коммуналдық, халықты әлеуметтік қамтамасыз ету, құжаттарды ресімдеу, жұмыспен қамтамасыз ету сынды бағытта 14 000-нан аса өтініш келіп түскен. Несмотря на ограничительные меры, пандемияға қарамастан өңірлік партия ұйымы үлкен жұмыс атқарғанын көріп отырмыз. Қоғамдық қабылдау жұмысына оң баға беремін. Жалпы 2020 жылы облыстың әлеуметтік экономикалық дамуына бағытталған жұмыстары 100% орындалды. Облыс бюджеті
200% артып, шамамен биылғы жылы 400 миллиард теңге құрап отыр. Енді алдағы уақытта сайлау алды бағдарламада көрсетілген міндеттердің іске асырылуын қатаң бақылауда ұстаймын. Айта еткен жөн, есептік кезеңде партиялық бақылау комиссиясы партияның 29 мүшесін партиялық жауапкершілікке тартты. Шет адам ескерту, бесеуі сөгіс алды. Екі адам жарғыны орындамағаны үшін партиядан шығарылды. 15 адам сыбайлас жемқорлық үшін жұмыстан босатылды. Жанботай Естайқызы, Рүстем Тілеужанов, жаңалықтар қызметі. Пандемия шағын және орта бизнеске кері әсерін тигізді. Енді бизнесмендер карантинге қарамастан жұмыс істей береді. Мұндай мүмкіндікті оларға ашық мобильді қосымшасы беріп отыр. Қанат қақты жоба республика көлемінде жүзеге асырылып жатыр. Ксения Кнауп караоке клубта жұмыс істейді. Әлемді шарпыған індеттің салдарынан бір жылдан астам уақыт бойы әріптестерімен жұмыссыз отырды. Ашық мобильді қосымшасы іске қосылғалы бері ойын сауық орны келушілерді қабылдап, ісі оңға басты. Кто-то нашел другую работу. Әріптестерімнің біразы басқа жұмыс тапты. Ашық жобасына қатысып, енді бізде қызмет көрсете алатын болдық. Әр келушіні өзім қарсы аламын. Әр адамның жеке серіктестік нөмірі арқылы қосымшада тексереміз. Мәртебелері қызыл және сары болатын адам. Ашық мобильді қосымшасы адамдардың вирустың тасымалдаушысы болып саналатынын немесе саналмайтынын анықтауға мүмкіндік береді. Жобаға өңірде 38 кәсіпкерлік нысан қосылды. Предприниматели приобретают некие преференции. Әріптестерімнің біразы басқа жұмыс тапты. Ашық жобасына қатысып, енді бізде қызмет көрсете алатын болдық. Әр келушіні өзім қарсы аламын. Әр адамды жеке сәйкестендіру нөмірі арқылы қосымшада тексереміз. Мәртебелері қызыл және сары болатын адамның кірмеуін қадағалаймыз. Тағы бір айта кететіні, ашық мобильді қосымшасын жүктеп алу мүмкін болмаған жағдайда кәсіпкерлік нысанның қызметкерлері сіздің мәртебеңізді ЖСН нөміріңіз арқылы тексере алады. Әсел Оразбаева, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Ал облыста биылғы 1-90-да ветеринария саласында 8000-нан астам мемлекеттік қызмет көрсетілді. Қазіргі таңда мемлекеттік қызметтерді үйде отырып-ақ электрондық үкімет порталы арқылы онлайн түрде алуға болады. Ол үшін электронды цифрлы қолтаңбаңыз болу қажет. Бұл азаматтардың уақытын тиімді пайдалануға мүмкіндік береді. Облыстық ветеринариялық бақылау инспекциясы және оның аудандық бөлімшелері мемлекеттік қызметтің үш түрін, оның ішінде аудандық деңгейде екі қызметті ұсынады. Барлық қызметтер ведомстволық ақпараттық жүйе арқылы ұсынады. Биылғы 4 айда 3000-ға жуық мемлекеттік қызмет көрсетілген. Басым бөлігі экспортқа ветеринариялық сертификат беру мемлекеттік қызметіне тиесілі. Көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің сапасына ішкі бақылау жүргізіліп, нәтижесінде 6 ауданда 3 құқық бұзушылық анықталған. Ондағы жол қызмет осы алушылармен 4 кездесу өткізілді. Туынды айтты мәселелерді, оның ішінде мемлекеттік қызметтерді ұсыну бойынша жедел үшін осы атамекен ұлттық кәсіпкер палатасымен облыстық бөлігімен бірлесіп телеграм арна құрылды. Соның ішінде осындай сұрақтар және мәселелер көтерілгенде біздің мамандарымыз тікелей эфирде деп айтуға да болады, онлайн режимінде осындай жауаптарын түсіндіріп айтып отырады. Енді бүгінгі күні, былай айтқанда, мемлекеттік қызмет көрсету саласында ешқандай шағым түскен жоқ. Оларды жетілдіру жөніндегі жұмыс жалғастыратын болады. Мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасы жыл санап оңтайландырылып келеді. Бұған құжаттардың интернет ресурстар арқылы онлайн түрде берілуі себеп. Ветеринария саласында да бұл қарқын айқын байқалады. Айталық, бұрын ведомстводан жануарлардан алынатын өнім мен шикізатқа ветеринариялық санитариялық сараптама жүргізуге лицензиялау үшін ветеринария бөліміне қолмен өтініш жазып мәліметтерді толтыру керек болса, ал қазір ол жұмыс толығымен автоматтандырылған. Қазіргі уақытта бұл қызмет толығымен автоматтандырылған. Демек, оны алу үшін тек қана электрондық үкімет порталында тіркеліп, электрондық цифрлық қолтаңбасы болу қажет. Жеке кабинет арқылы өтінімдеріңізді мәртебесін қадағалап отыруға аласыздар. Осылайша электрондық көрсетілетін қызметті кез келген уақытта үйден немесе кеңседен шықпай-ақ онлайн режим түрінде алуға болады. Өткен жылдың сәуір айында ветеринарлық қызметті қайта ұйымдастыру нәтижесінде аудандық ветеринарлық станциялар ветеринария басқармасының қарамағына берілді. Ветеринарлық станциялар, ветеринарлық анықтамалар мен ветеринарлық паспорттар беру бойынша мемлекеттік қызметтер көрсетеді.
Ветеринариялық анықтамалар мен ветеринариялық паспорттар ақпарат жүйелеріне мәліметтер енгізіле отырып қағаз жүзінде рәсімделеді. Қазір ең көп сұранысқа ие қызмет ветеринарлық анықтама беру. Биылғы жылдың 1-ші 90-да 8000-нан астам мемлекеттік қызмет көрсетілген. Жануарларды олардан алынатын өнімдер мен шикізатты тасымалдау кезінде ветеринариялық анықтама алу үшін азаматтар ветеринариялық станцияға немесе ауылдық округтердегі ветеринарлық пункттерге жүгінулеріне болады. Анықтамалар тегін беріледі. Ағымдағы жылдың алғашқы 3 айында ветеринариялық пункттер 6892 ветеринариялық паспорт берген. Қазіргі таңда аталмыш құжатты электронды форматқа көшіру жұмыстары пысықталуда. Аяулым Жолмұқанова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі. Петропавл қаласының әкімдігі жолаушы тасымалымен айналысатын екі серіктестікпен екі бағыт бойынша келісім шартты бұзды. Себебі компаниялар қаржылай қиындық көріп, кадр жетіспеушілігі сынды проблемаларға тап болған. Бұл түйткілі қалай және қашан шешімін таппақ? Электронды билеттеу жүйесіне көшу жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Және ең басты мәселе жол ақысы қымбаттай ма? Әріптесім рет-ретімен баяндайды. Жұмысшы кенті мен Барки ықшамаудан арасында қатынайтын нөмірі 8-ші және 20-ші шағынаудан мен Прибрежный елді мекенін байланыстыратын нөмірі 14-ші автобус бағыттарына иелік ететін партнер авто және Аврора Транссервис компанияларымен қалалық әкімдік келісім шартты бұзды. Предприятия испытывают действительно большие сложные финансовые. Қазір бұл компанияларда қаржы және кадр жетіспеушілігі сияқты мәселе бар. Сондықтан өздеріне артылған шаруаны тиісті деңгейде атқаралмаған соң қалалық әкімдік келісім шартты бұзды. Әзірге нөмір 8-ші және нөмір 14-ші бағыттарында уақытша басқа серіктесі қызмет көрсетіп жатыр. Алдағы уақытта жаңа конкурс өткізіп, жағдайды реттейміз деген үміттеміз. Жақында Петропавлға жаңа автобустар әкелінбек. Қазір бір күнде облыс орталығының жолдарына 200-ден астам автобус шығады. Ал осыдан 7 жыл бұрын қала ішінде жолаушылар тасы автобустар саны 350 болған. Айта кеткен жөн, жаңадан сатып алынатын қоғамдық көліктердің сыйымдылығы қазіргілерге қарағанда жоғары болады. Население нашего города тоже должны будут понять в будущем, что... Қала тұрғындары мынадай мәселеге түсіністікпен қараулары керек. Сыйымдылығы жоғары автобустар сатып алынған жағдайда автобустардың жүру уақыты 2-3 минутқа ұлғаюы мүмкін. Жол ақысы өспейді, бірақ жолаушылар тасымалымен айналысатын компанияларға субсидия беріледі. Облыстық автокөлік одағы қауымдастығының төрағасы Галина Семенованың айтуынша, электронды билеттеу жүйесіне көшу жұмыстарда тоқтаған жоқ, бірақ бұл ұзақ процесс. Айта кететін жайт, бүгінде қала бойынша жолаушылар тасымалымен 10 компания айналысады. Нұрсұлтан Тілектесов, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі. Солтүстік Қазақстан облысында ауыл тұрғыны көршілерінің бірімен жанжалдасып үйін өртеп жіберді. Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаменті баспасөз қызметінің мәліметінше 10 мамырға қараған түні Мағжан Жұмабаев ауданы Қарақоға ауылындағы тұрғын үйлердің бірінен өрт шыққан. Өрттен ешкім зардап шеккен жоқ. Сол күні үй иесі жалғыз әлікті 22 жастағы әйел танысының үйінде түнеген екен. Ол полицейлерге жуырда таныс адаммен жанжалдасып, оның қоқан-лоқы көрсеткенін айтқан. Аудандық полиция бөлімінің қызметкерлері де үйдің қасақана өртелгенін анықтады. Үйге от қойды деген күдікпен бұрындары істі болған 42 жастағы ер адам ұсталды. Ол аулада тұрған диванның үстіндегі көрпелерге от қойған мойындады. Айтуынша ол сол күні мас болған. Петропавл қаласының тұрғыны 83 жастағы Людмила Носик екі бөлмелі пәтерінен айырылып қалды. Немересі Наталья Сираданың сөзінше, әжейге 4 ай бойы көмек көрсеткен әлеуметтік қызметкер үйді сый құжат арқылы өз атына түсіріп, кейуананы қарттар үйіне тапсырған. Әріптесім Майгүл Сейірбектің бейне материалына назар аударайық. Шынар, здравствуйте. Здравствуйте. Мне просто телефон сейчас разряживается. Ну вы же мне тогда обещали позвонить вечером, так и не перезвонили, и сейчас не можете поговорить. Давайте мы как-то с вами свяжемся и обсудим все это подробно. Хорошо, я телефон заряжу, в обед позвоню. Вам не стыдно просто? Нет. Дәл осылай күнде Людмила Петровнаның немересі әжейдің үйіне 4 ай бойы келіп жүрген әлеуметтік қызметкерге хабарласып, істің мән жайын түсіндіруді сұрайды. Наталья туысының қарттар үйіне түскенін сәуірдің 30-ы әлеуметтік желідегі фотосуреттен білген. Өзі Мәскеу қаласында тұрып жатқандықтан бірден Петропавлдағы тәтесіне хабарласып, не болғанын анықтауды өтінген. Осылайша Людмила Носиктің туысқандары тыл еңбеккерінің алданып, екі бөлмелі пәтерінен айырылғанын анықтаған. Это было
30 апреля моя сестра скинула мне фотографию с инстаграм-канала. Әжеміздің қарттар үйіне түскені жайлы құзырлы органнан бізге ешкім хабар берген жоқ. Ол мекеме жеке меншік. Тәтем оны алып кетуге барған кезде, бұл кісі емдеу мекемесінде жүрмін деп ойлаған. Қолында тек өзінің киімі мен жеке куәлігі ғана болған. Қалған өзге құжаттары жоқ. Екі бөлмелі пәтермен қоса әлеуметтік қызметкер есеп шотта жиналған қаржыны да иемденді. Людмила Петровна 30 жылға жуық темір жолда вагондарды тексеруші болып жұмыс істеген. Жолдасымен 40 жылдай бір шаңырақ астында тұрып, екі ұлды дүниеге әкелді. Алайда қарт ананың күйеуі мен балалары уақытынан ерте өмірден кетіп, тыл еңбеккері жападан жалғыз қалған. Барлық немерелері Ресейде тұрады. Өзі туған жерін қимай, оларға барғысы келмеген. Сол себепті 2017 жылдан бастап әлеуметтік қызметкердің көмегіне жүгінген. Бұған дейін көмек көрсетіп жүрген маман өз ісіне ұқыпты болды. Үнемі телефонмен хабарласып, қалаға келген кезде көрісіп тұратынбыз, дейді Наталья. Алайда 2020 жылдың қараша айында белгісіз себеппен әлеуметтік қызметкер ауысып кеткен. В конце марта сделали доверенность. Наурыз айының аяғында әлеуметтік қызметкер әжеміздің атынан өзіне сенім хат жасатып алған. Осылай барлық қаражатын карточкасынан шешіп алған. Ал сәуірдің басында өзіне екі бөлмелі пәтерді сый құжатпен ресімдеген. Және бірнеше күннен соң қарттар үйіне апарып тастаған. Өкінішке орай пандемияға байланысты өткен жылы біз Қазақстанға келе алмадық. Әйтпегенде әрине мұндай сұмдық жағдайда болдырмас едік. Өзіңіз көріп отырсыз ғой, әжеміз бала секілді, бәріне сеніп қалады. Ол әйел осыны пайдаланып құжаттарға қол қойдырған. Наталияның сөзінше, Людмила Петровна қандай құжаттарға қол қойғанын өзі де нақты білмейді. Қалаға келісімен келіншек бірден жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне барған. Басшысы барынша көмектесуге уәде берген. Мұнымен қоса полицияға барып, әлеуметтік қызметкердің үстінен арыз түсірді. Әжейге бұл үй осыдан 50 жыл бұрын темір жолдан берілген. Ғұмырының жартысын бала шағасымен екі бөлмелі пәтерде өткізген әжей бақытты шағын еске түсіріп, көзіне жас алды. Никуда я ничего не писала, никогда, никогда. У меня как-то на раз заставляли что-то писать, я даже не знаю. Я говорю, ничего я писать не буду, и не давайте мне, я и писать не буду. Но это они сами написали, а я ничего не писала. Скучаю, но я что, я говно скучаю. Қарттар үйінде әжей екі аптадай болған. Ол жақтағы мамандар жақында туыстарын келіп алып кетеді деп айтып отырды, дейді ол. Қалалық әкімдік мамандарының сөзінше қазіргі таңда болған істің мән жайы анықталуда. Қандай да бір заңбұзушылықтар анықталған жағдайда тиісті тұлғалар жауапқа тартылып, әлеуметтік қызметкер жұмыстан босатылады. Дом престарелых у нас никто соцработники не передают. Қарттар үйіне әлеуметтік қызметкер әжейді немесе атаны апарып тапсыра алмайды. Біздің білуімізше Людмила Петровна ол жаққа өзім барамын деп құжат толтырған. Қазір біз бұның қаншалықты рас екенін анықтаймыз. Сонымен қатар құқық қорғау органдары өз кезегінде бұл іс алаяқтық болып табылады ма, соны тексереді. Қазіргі таңда полиция қызметкерлері түскен арыз бойынша жұмыс жүргізіп жатыр. Жалпы Петропавлда 500-ге жуық жалғыз ілікті қарт адам тұрады. Оларға 78 әлеуметтік қызметкер қызмет көрсетеді. Майгүл Сейілбек, Райымбек Пиғожаев, жаңалықтар қызметі. Халықаралық отбасы күні қарсаңында Қызылжар ауданына қарасты Якорь ауылындағы орта мектептің ауласына оқушылар ата-аналармен бірге отбасылық ағаш отырғызды. Оған үш елмен қатысты. Айта кетейік, бұл науқан облыс бойынша ұйымдастырылып жатыр. Маңызы зор іс-шараға қатысқандардың арасында Жұмалеевтер отбасы да бар. Олар қолдарына күрек алып, көшет отырғызып, мектеп айналасын көгалдандыруға атсалысты. Енді олар отырғызған ағашқа күнделікті су құйып, күтіп бапты айтын болады. Жалпы отағасы Бақтияр осы білім ордасынан түлеп ұшқан. Университетті аяқтағаннан соң осында информатика пәнінің мұғалімі болып жұмысқа орналасты. Қазіргі таңда оның үлкен ұлы осы мектепте білім алып жатыр. Будем надеяться, что деревце посаженное нами вырастет крепким. Отырғызған ағашымыз берік отбасы сияқты мықты болып өсіп шығатына сенеміз. Жалпы осындай акциялар керек деп ойлаймын. Осындай науқандардың арқасында біз мектептің айналасын көгалдандыруға атсалысып қана қоймай, балаларымызға тәлім тәрбие береміз. Жыл соңына дейін Петропавлда 420 гараж қазіргі тұрған орындарынан алынбақ. Бүгінгі таңда Жуков көшесінде заңсыз орналасқан гараждар көшіріліп жатыр. Қаңтар және мамыр айлары аралығында қаладағы 32 гараж демонтаждалған. Бұл жұмыстарды жүргізуге тұрғындардан келіп түскен шағымдар себеп болып отыр. Өйткені рұқсатсыз қойылған гараждар орналасқан аумақ қоқыс алаңы мен үй-күйі жоқтардың жиналатын орнына айналған.
В основном демонтаж проводится по улице Жукова. Қазір Жуков көшесіндегі гараждар алынып жатыр, өйткені бұл көшеде жылу трассасы мен жаңа саябақтың құрылысы басталады. Жұмыс қазір қызу жүріп жатыр. Өткен жылы 252-сі басқа аумаққа көшірілді. Қалалық әкімдік өкілдері алдымен гараждардың иелеріне ескертіп хабарлайды. Кейін барып қана орны ауыстырылады. Тіпті нысан заңсыз немесе рұқсатсыз орналасқан болса да. Бүгін қасиетті Рамазан айы аяқталып, ораза айт мерекесі басталды. Осыған орай мұсылман қауым барлық санитариялық талапты ұстана отырып, мешіттерде айт намазын хаулаларда оқыды. Облыста Қызылжар орталық мешітіне де шүкіршілік иман еткен жамағат жиналып, намазға жығылып, дұғасын жасады. Аллаға құлшылық етті. Бүгін мұсылман қауым үшін ұлық мереке. 30 күн бойы ауыз бекітіп, ниет еткен жандар мешітке жиналып, бір-бірін келіп жеткен ораза айт мейрамымен құттықтады. Таңсерден мешітке алған жұрттың қарасы көп болды. Әрине санитарлық талаптарды да ұмытқан жоқ. Өңірдің бас имамы Кенжетай Қажа Байкемелұлы қасиетті мейрамның мән-мағынасына тоқталды. Алла тағала 30 күн бойына ұстаған оразамызды, жасаған дұғамызды, барлық ізгі амалдарымызды қабыл еткей. Айт сөзі мерекелеу, хал сұрасу, бірін-бірін қуанту, қуанышқа толтыру, қарымта деген мағананы білдіреді. Жаратушы Жаббар иеміз, олар мен үшін ораза ұстады, менің пәрменім менен ауыз ашты, енді қуанышқа кенелсін деп, сүйінші хабар жеткізген. Араға көп уақыт салып, мешітке жиналып, жамағатпен бірге айт намазын оқыған жұрттың қуанышында шек болмады. Олар бір-бірін мерекемен құттықтап, келесі ораза айына да бауырымыз бүтін төрт көзіміз түгел жетуді тіледі. Құрметті мұсылман халық, бүгінгі Алланың бізге бел қылып берген ұлы айт мейрамы мәрек болсын. Бәрімізге, елімізде тіршілік болсын, жерімізде тіршілік болсын. Ораза айт мерекесі барлығыңызға құтты болсын. Рамазан айында жасаған оразаларыңыз, дұға тілектеріңіз, ғибадат құлшылықтарыңыз барлығыңызға қабыл болсын. Келер Рамазанға да Алла тағала ойнап күліп жетуді жазсын. Барлықтарыңызға аманшалықтарыңыз, отбасыларыңызға тілеген тілектеріңізді, ойлаған ойларыңызды бәрі қабыл етсін. Алладан рахмат, пайғамбарымыз шапағат болсын. Аллаһу акбар. Нұрбол Балғабеков, Райымбек Бегужаев, жаңалықтар қызметі. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапхана қоры мыңнан астам жаңа кітаппен толықты. Оның ішінде ел тарихы туралы сындарлы саясат жайлы еңбектер бар. Сондай-ақ адамды ынталандыру бағытындағы заманауи шығармаларда кездеседі. Кітап білім бұлағы деп бекер айтпаса керек. Үстелдің үстінде тізіліп тұрған түрлі кітаптардың ішінде терең мұхиттай білім жатыр. Бүгінгі күні көпшілікті қызықтыратын мотивацияға бағытталған және психологиялық тұрғыдағы кітаптар тізіліп қойылған. Сондай-ақ шетел тілін үйренгісі келетіндерге арналған методикалық кітаптар да ұсынылған. Кітаптардың басым көпшілігі негізінен бюджет қаражатына және сыйға тарту етілген кітаптар болып табылады. Осы жолғы кітап көрмесінің бір ерекшелігі көркем әдебиет өте көп түсті. Оның ішінде қазақ тілінде де бар, орыс авторларының, жаңа ресей авторларының және шетел авторларының кітаптары молынан түсті, яғни біздің оқырмандарымызды осымен бір қатты қуантамыз деген ойдамын. Адамға рухани азық беретін туындылар қазақ, орыс және ағылшын тілдерінде жазылған. Білімге құштар жандар бұл еңбектерді кітапханадан маусым айынан бастап оқуға ала алады. Қолданысқа берілмес бұрын кітаптар өңдеуден өтіп, оларға жеке нөмір қойылуы шарт. Қоғамдық тарихи, саяси кітаптар, тарих, өнер, медицина, психология, жаңағы бизнес, тағы басқа салалар бойынша да кітаптар түсті. Республикалық акциясының аясында таңдалған бірнеше кітапты біздің кітап қорын толықтырып отыр. Облыстық кітапханаға осы жолы 1000-нан астам кітап келіп түсті. Ішінде көптеген жаңа авторлардың туындылары да бар. Индира Ахатқызы, Анатолий Биланок, жаңалықтар қызметі. Бүгінгі айтар хабарымыз осы. Алда орай болжамы. Аман есен болыңыздар.